Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennet tört top adamlara ıntık bolat dedi. Osu tört top adamının özünün işine kirgendigin cennet kattı kalap duratındığını aytat Peygamberimiz. Birincisi telal Kur'an'a, Kur'an okuşu adamga. Kasiyetli Ramazan ayı bu Kur'an ayı. Allah Teala kasiyetli Kur'an-ı Kerim'de Ramazan ayının tündüründe tüsürgen. Aspandağı kutlu bir kasiyetli Baytul İzza degen orunga bir tünde Ramazan ayının tününde osu Kur'an'da tüsürgen bolsa sol yerden 23 yılın kölemde Jibril perişte arkılı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e joldap jetkizilingen. Sonduktan da bu Ramazan Kur'an'ın ayı. Peygamberimizga tüsürülüngen Kur'an gana emes, aldıngı Musa Peygamberga tüsürülüngen Tevrat, Davud Peygamberga tüsürülüngen Zabur, және İsa Peygamberga tüsürülüngen İncil kitabının осы төрт илахи кітаптың төртеуінің де түсуі осы қасиетті Рамазан айының күндері мен түндеріне байланысты. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жәннат төрт түрлі адамға ынтық болады. Біріншісі қайсысы десе, Құран оқушыға дейді. Сондықтан Рамазан айында мейлінше Құранды көп оқуға, Құранды жаттауға, оны үйренуге тырысып, Құранға махаббат қоятын болсақ, соның өзі Алланың сөзіне, Алланың каламына деген махаббатымыз бізді Алланың рахметіне жеткізіп, жәннат ынтық болатын адамдардың қатарында болуымызға себепкер болады. Жәннат ынтық болатын кісілердің екінші тобына хафизул лисан, тілін тыюшыларға. Адамдардың ең көп күнә жасайтын дене мүшесіне тіл жатады. Сондықтан да айтады, айна тілін тыйған адамға неден? Өтіріктен, ғибаттан, өсектен, кісі шақыстырудан, біреудің жүрегін ауыртудан, осыған ұқсаған жаман сөздерден тілін тыйып, тіліне ие болған адамға жәннат ынтық болып, «Я Аллах, сол бендеңді маған кіргізші» деп айтып тұратын адамдардың қатарында осы тілін ие болған адамдар жатқызылады. Забони Буррида Багунджи Нашиста Сумун Букмун Бех аз касики набошат забонаш андар хукум дейді. Тілі күрмеліп қалған, құлағы керең болып қалған бұрышта өзімен өзі отырған адамның қадыр қасиеті сөзінде береке жоқ, тілінде қасиет жоқ, тілін жаман сөздерден тия алмайтын сөзден әлгі адамның дәрежесі биік дейді. Ду чиз тирайы ақылас дәнфуру бастан бауақты гүфти, о гүфти бауақты хомуши дейді. Яғни екі нәрсе адамның ақымақ екендігін көрсетіп тұрады. Қайсысы десе, сөйлейтін жерде сөйлемей, сөйлемейтін жерде сөйлеу. Тілді өзінің орнында, өзінің ретінде, шариғат көрсеткендей, күнәға кіргізіп алмай, өз орнымен пайдалану үлкен өнер бұл. Ал ондай сөйлей алмайсыз ба, ең жақсы тілге адам ие болу керек. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде жәннат тілін тиюші адамға ынтық болып тұрады. «Я Алла, сол бендеңді маған кіргізші» деп тұрады дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде кімде кім тілін жаман сөзден тыймаса, көзін жаман нәрседен сақтамаса, құлағын жаман нәрселерден сақтамаса, кісі мен кісінің арасында жүріп өсек таситын болса, өтірік нәрсеге куәгерлік жасайтын болса,
бұлардың ұстаған оразасынан пайда жоқ. Бұлардың оразасында тек қана қарындарының ашқандары менен шөлдегендер ғана қалады деп пайғамбарымыз. Қарап отырсаңыз, осының ішінде күнәнің үшеуі, төртеуі тілге байланысты. Сондықтан тілге ие болу өте үлкен өнер. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам осы хадис айта келе тағы да айтады: "Ва мутаимул джиана" Жәннәт ынтық болатын адамдардың үшінші тобы мутаимул джиан, қарны аштарды тамақтандырған. Қайсы бір адамның тұрмыс тіршілігі төмен болатын болса, қайсы бір адам тамаққа, мейірімділікке мұқтаж болатын болса, соларға қарайласып, қарны аштың тамағын беріп, соларға қамқорлық жасайтын болса, сол адамға жәннәт ынтық болатынын айтады. Пайғамбарымыздың хадисі бар: "Егер кімнің жүрегі қатайып кеткен болса, ол жетімнің басынан сипасын" деді. Оның сол амалы оның жүрегін жұмсартады. Осы араларыңызда бар ма жетімдер үйіне барып, соларда азғантай болса да бір қамқорлық жасап, соларды өзінің көзімен көріп, көздері жәудіреген әкесінен, шешесінен тірі жетім айырылғандарды көріп, соларға азғантай бір жылына бір мәрте, екі мәрте, үш мәрте қамқорлық жасағандар бар ма араларымызда? Өкінішке орай жоқ. Сол жерге барсаңыздар, білесіздер қандай болатындығын, адамның жүрегі қалай жаңағы мейірленетіндігін және адамның бүкіл өмірге, тіршілікке, өмірге оның көзқарасын қалай өзгеретіндігін көресіздер өз бастарыңызбен. Сондықтан мұсылман адамға сондай жерлерге барып, жетімнің басын сипап, оларға қамқорлық таныту үлкен сауап болатын болса, және жәннәт сол адамға ынтық болып, жәннәт сол адамды өзінің ішіне шақырып тұратын адамдардың қатарында сол жетімдерге қарайласқан адамдар жатады, құрметті жамағат. Төртіншісі: "Ас-саимуна фи шахри рамазан" — Рамазан айында ораза ұстаушыларға жәннәт ынтық болады. Жәннәт сол адамға ғашық болады. Жәннәт сол адам менің ішіме кірсе екен деп Алла Тағаладан тілеу тілеп тұрады. Өйткені Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның хадисінде жәннәттің Райян деген есігі бар. Ол жерге тек Рамазан айында ораза ұстаған бенделер ғана кіреді, басқа ешкім кіре алмайды деп, арнайы Рамазан айында ораза ұстаған бенделерге жәннәттің Райян есігі бар екендігін айтады. Алла Тағала баршаларымызды сондай бенделердің қатарында болуларымыз нәсіп етсін. Риядан қалы, кісі көрсін деп жасаудан ұзақ тұратын бенде мен Алла Тағаланың ортасындағы ең бір жасырын құлшылық бұл Рамазанның оразасы, жалпы ораза. Кісінің сыртқы бейнетінен, келбетінен оның ораза ұстағандығы, ұстамағандығы әлгі кісі өзі сөйлеп айтпайынша ешкім байқалмайды. Демек, кісі байқамағаннан кейін оның бойында мақтангершілік, оның бойында кісі көрсін, оның бойында риягершілік болмайды деген сөз. Сондықтан, құрметті жамағат, біздер осы Рамазан айының оразасын шын ықылас ниетімізбенен ұстайтын болсақ, үлкен сауаптар болады, құрметті жамағат.